Өткен тәулікте солтүстік Қазақстан облысында коронавирус инфекциясын 61 адам жұқтырып алды. Олардың 48-інің бойынан аурудың анық белгілері байқалады. Індетке шалдыққандардың саны бойынша облыс орталығы алдыңғы қатарда тұр. 22 жағдай. Ал Қызылжар ауданында 6, Ғабит Мүсірепов ауданында 5, Аққайыңда 12 және Мағжан Жұмабаев ауданында 8 факті тіркелген. Шалақын мен Айыртауда қос жайттан.